Сәлем қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен дәл осындай керемет үй торты үйдегі бар заттармен жасайтын боламыз. Видео рецепті жоғалтылмашына алдымен міндетті түрде каналыма подписация жасап, қоңырша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Алдымен осылай айранымызды ыдысымызға құйып, үстінен аздаған пищевая содамызды қосып, жақсылап венчикпен көпіргенше араластырып алатын боламыз. Жақсылап барлығын араластырып алғаннан кейін оның үстінен осылайша шекерімізді салып, оны да жақсылап венчикпен араластырамыз. Және үстінен 2 дана жұмыртқамызды салып, жақсылап барлығын араластырып алатын боламыз. Жұмыртқа, шекер, мынандай неміз, пищевая содамыз, айранымыздың барлық адамменен табылады деп ойлаймын. Дәл осылай сұйық майымызды құйып, оны да жақсылап венчикпен араластырып алатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып, бір келкі масса болғанша араластыратын боламыз. Дайын болған массаның үстінен електен өткізілген ұнымызды салып, оның үстінен осылай какаомызды електен өткізіп саламыз. Міндетті түрде какаомызды електен өткіземіз. Менде бұл жерде рахаттың какаосы дәмі өте керемет, әлі шоколадный дәм береді. Оның үстінен разрыхителімізді салып, жақсылап венчикпен бір келкі масса болғанша араластырып алатын боламыз. Арасында түйіршігін қалдырмай жақсылап венчикпен араластыратын боламыз. Достар, дәм өте керемет болып шығады. Әр үйдегі бар заттармен жасауға болады. Дәл осылай барлық адамның үйінде ұны, осылай какаоны магазиннен 3-400 теңгеге алсаңыздар, өте керемет осылай торт жасап аласыздар. Дәл осындай масса дайын болады. Енді осы массаның үстінен аздаған жылы суымызды құйып жіберетін боламыз. Одан кейін бізде дәл осындай жылтыр әдемі масса дайын болады. Енді дайын осы массамызды алдын ала пергамент қағаз төселген естімізге осылайша үстінен құйып массамызды дайындап алатын боламыз. Алдын ала қызып тұрған пешімізде пісіріп алатын боламыз. Барлық заттардың грамм массаларын, қанша градуста пісіреміз, қанша уақытта пісіреміз, барлығын осы видеоның төменгі жағында описание бөліміне жазып қалдырамын. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Осылай 180 градуста 35-40 минут шамасында пісіріп алатын боламыз. Таза піскен осылай зубочисткінің көмегімен көрсеңіздер болады. Енді осы тортымыздың шет жақтарын барлығын тегістеп алып алатын боламыз. Бетіне әсемдік үшін пайдаланатын боламыз. Шетіндегі қорждарын дәл осылай төртбұрышты етіп кесіп алатын боламыз. Барлығын кесіп дайындап алғаннан кейін осы тортымызды ортасынан пышақпен не болмаса осылай торт кесетінмен дәл осылай үлкен пышақтың көмегімен 2 бөлікке бөліп кесіп алдым. Барлығын осылайша кесіп аласыздар. Арасына мен үйдегі бар заттармен крем жасадым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша сливкімен, творожный сырдан, не болмаса қаймақпен, сахармен, пудрадан крем жасасаңыздар болады. Мен дәл осылай үйдегі бар қаймақпен аздаған вареный сгущенкам және молоко сгущенкам бар еді. Барлығын қалғандарын осылайша қаймаққа қосып жақсылап бір келкі араластырып, дәл осындай крем дайындап алдым. Енді дәл осы кремімізді сіздер де осылай жасасаңыздар болады. Осы кремімізді алып тортымыздың арасына жағатын боламыз. Тортымыздың арасына осы кремімізді жағып, екінші бөлігін, аздаған бөлігін алып қаламыз. Дәл осылай кремнің барлық жеріне бірдей етіп, тортымызға қоржға жағып алатын боламыз. Барлығын осылай жасаймыз. Мен артық заттарды аз қалды деп былай тастамаймын. Үйдегі бар заттардан әйтеуір бір заттар жасап, осылай балаларға жегіземін. Әрі өте дәмді, міндетті түрде жасап көріңіздер. Енді екінші бетін қоржымыз үстіне қойып, аздаған қалған кремімізді жағып, бетіне жағып алатын боламыз. Бір текіс етіп, және жаңағы жанынан кесіп алған қорждың аздаған бөлігін жақсылап майдалап, осы тортымыздың бетіне сеуетін боламыз. Осылайша барлығын салып алдым. Ыдысында вообще қалдырмай. Дәл осылайша енді бетіне жаңағы ұнтақты қылып сеуіп алатын боламыз. Осымен біздің тортымыз дайын. Егер де менің жасаған тортым сіздерге ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Дәл осындай жұмсақ болып шығады. Енді рецепт ұнаған болса, жоғалтылмас үшін міндетті түрде каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Алмагүл. Назарларыңызға рахмет. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет болып шығады.